Kazak eli sağındırıp jetken ulttuk mereke Respublika kününün atap ötüp jatır. Kayta jaңgırgan Respublika kününün toylau Ağordada ötken saltanatı şaradan bastau aldı. Rezidensiya altında memleketik ту көтеру рәсімі өтті. Байқағанымыз Ağordanın altında Senat, Majlis төрағалары, партиялардың başçıları мен құқық қорғау органдарының жетекшілері де келген екен. Құрмет қарауылының бастығы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевқа рапорт беріп, сосын президенттің бұйрығымен еліміздің мемлекеттік туы көтерілді. Әнұран орындалды. Қазақстан Республикасының мемлекеттік туы көтерілсін. Мемлекеттік туды көтеру рәсімі өңірлерде де жалғасын тапты. Ал астаналықтар журналист белсенді Бақсат Толықбай мен көк тудың желбіреген әнін орындаушы Ибрагим Ескендірдің бастамасымен елордадағы басты тудың астына жиналып, республика күнін өзінше ұлықтады. Флешмоб бір ерекше жерде концерт өткізгеннен бір ара салмай жатырмыз ғой. Кеше өзгелді де мысал келтірдім. Мысалы Түркияға барсаң, қалай ұрықтанып қаласың, әрбір үшінші балконда бір туылынып тұрады. Біз осындай бір науқаншылыққа айналдырып жібереміз де кейде. Кейде сол туын балконға ілгендер үшін қаншалар бар, сотталып кеткен. Сол қарап отырдық енді қазір интернеттен тудың суретін көшіріп алып, пост жазып отырғаннан гөрі, одында міне осындай шаралар бір ұлттық мереке деп статус бергеннен кейін атап өту керек қой өзіміз енді астаналықтар болып. Сондай бір бастама көтердік, рахмет қолдап жатқандарына. Сонау 1990 жылдың 25 қазанында Қазақ КСР-ның мемлекеттік егемендігі туралы декларациясы қабылданған болатын. Осылайша бұл күн Қазақстанның тәуелсіздік жолындағы алғашқы қадамы болды. 2009 жылға дейін қазақстандықтар республика күнін атап өтіп келді. Алайда 13 жыл бұрын тұңғыш президенттің жарлығымен 25 қазан республика күні мемлекеттік мерекелер тізімінен алынып тасталды. Білесіздер, мынау 1 желтоқсан тұңғыш президент күні, яғни қолданысқа енгізіліп, яғни бұл шара алынып тасталды деп ойлаймын. Бұл тәуелсіздіктің бастауы сонау 1986 жылдан басталады. Яғни өз ұлтымыздың ішінде осы бір қазақ табылмады ма деген ұранмен 90 алаңына шықты. Әлеуметтік желі арқылы елордадағы басты тудың астына жиналайық деген үндеуге құлақ асып келгендердің қарасы көп болды. Жиналғандар әнұранды орындап, қара домбырасын арқалап келген жастардың күйін тыңдады.